Семейдегі қарағайлы тұрғын ауданы ерекше қарқынмен дамуда. Мұнда көп қабатты үйлердің құрылысы белсенді жүргізілуде. Сондай-ақ алдағы жылдары ауданда тағы бірнеше балабақша мен мектеп, университет жатақханасының құрылысы және 150 орындық оңалту орталығын салу жоспарлануда. Жылдан дамып келе жатқан қарағайлы тұрғын ауданы бүгінде көпшіліктің аузында. Әдемі заманауи көп қабатты үйлер жаңа ауданның көркін келтіруде. Бүгінде мұнда 26 тұрғын үй салынып, пайдалануға берілді. Бұл шамамен 2000 пәтер. Тұрғын үй құрылысы белсенді жалғасуда. Биыл тағы жалға бір үй берілетін болса, несиеге 14 баспана беріледі деп жоспарлануда. Қазіргі уақытта 32 тұрғын үй құрылысы жүргізілуде, бұл 173 мың шаршы метр, 2200 пәтер. Биылғы жылы сол аталған 32 тұрғын үйдің 15 тұрғын үйді аяқтау жоспарлануда. Әзірге біз 2020-2025 жылдарға жоспар жасалған болатын, біз сол жоспар аясында 130-ға жуық тұрғын үй осы 2020-2025 жылдар аралығында құрылысын аяқтау жоспарда әзірге 2025 жылға дейін. Ауданда арена мәдени спорт кешені есігін айқара ашты. 320 орындық балабақша мен президенттік мектеп жұмыс істеуде. Алдағы жылдары бұл ауданда тағы бірнеше балабақша, жалпы білім беретін мектеп, университет жатақханасы мен 150 орындық оңалту орталығы және ірі сауда орталығының құрылысы қарастырылған. Қарағайлының көз алдымызда көркейіп жатқанына өте қуаныштымыз, дейді тұрғындар. Күннен күнге өркейіп, күннен күнге көркейіп жатыр, үйлер салынып жатыр. Болашақта әлі де әдемі қылып салынады деген ойдамыз, үміттеміз. Басқа райондарға қарағанда өте әдемі. Біз енді Қарағайлыда тұрып жатқанымызға міне бір жылдай уақыт болды. Бір жылдың ішінде мінекей бірталай әлде үйлер салынып жатыр. Енді үйіміз, өзіміздің үйіміз өте жылы. Кең бөлек бір қалада тұрып атқандай сезімдеміз, шынын айтқанда. Мына жерге көріп тұрсыздар, жолдар жасалып, остановка қойылып, жалпы жақсы болды. Енді әр тұрғынға, мен ойлаймын, өте ыңғайлы болды деп. Үй кезегінде тұрғандар үшін тұрғын үй құрылысы бірнеше жыл бойы тоқтап тұрғаны мәлім. Салдарынан кезекте тұрғандардың саны артты. Алайда жаңа аудан салынғаннан кейін көптеген адамдарда баспаналы болу үміті пайда болды, дейді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі жетекшісінің орынбасары Диана Шаяхметова. Действительно, благодаря строительству. Шынында да Қарағайлы жаңа шағын ауданының құрылысының арқасында ұзақ жылдар бойы кезекте тұрған адамдардың саны әлде қайда азайды. Бүгінгі таңда бізде 11858 адам кезекте тұр, және бұл құрылыс қалалықтар үшін үлкен үміт. Себебі тұрғын үйлер түрлі бағдарламалар бойынша салынуда. Ризагүл Қапасова 25 жылға жуық уақыт үй кезегінде тұрған. Бүгінде баспанаға қол жеткізіп, игілігін көріп отыр. Аялдама үйдің жанында, автобустар қасымыздан тоқтайды, бәрі ыңғайлы. Үйіміздің жанында балабақша, мектеп бар, міне жаңа үйлер салынып жатыр. Бұдан да жақсы болады деп естіп жатырмыз. Бұл аудан әлі де көркейеді. Өткен жылы Қарағайлы тұрғын ауданында көп балалы отбасыларға, бірінші және екінші топтағы мүгедектер мен зейнеткерлерге және жетім балаларға 254 пәтер пайдалануға берілді. Ағымдағы жылы кезекте тұрған 72 семейлікке сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үй беру жоспарлануда. Бақытгүл Қазес, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.